Твои, царствуй, силы, слава, царь, сына, святого духа, ныне и присно во веки веков. 19 январ көні православие динен тұтушылар иң ұлы дини бәйрәмлерінің берсе қошмануны белгіледі. Бұрынғыдан келген ғадет бойынша бәйрәмге қоршы күні шіркеулерді су изгілендіріле, қойыну үшін елға күллер үстіне бәке осала. Әнді бәйрәм күнінде шіркеуден изгілендіріп олып қойтқан су сихри күшке ие деп шана қолық. Районыбызда қойыну ұрыны етіп, ескі зәйіні әйләніп ұзу елындағы изгі шешме белгіленді. Береде зор түзікілендіру үшлері башқарылды, шешмеге түшу еллары тәртипке кетірілді, қойынырға тіләушілер үшін оңайлықлары болған қойыну, һәм шешіну, кейіну ұрынлары үшленді. Бу күнні изгілендірілген суының құдіретіне шанған кішілер, ниндегіне суықлар болуға қорамастан, елға да құйына. Изгілендірілген су ел бойына бұзылмай, күшін юғалтмай. Ғалимдарның бүгінгі күнге қадар бұ мұғжизаны оңлата олғаннары йоқ. Көп жерлерден дауалану, ине изгілендіру, сабиларны құйындыру үшін изгі суны жиып қалырға тырышалар. Оның томшысы да құдіретлі. Изгі суны көп еллар соқлап бола, һәм ол бұзылмай. Будем хранить круглый год. Когда появится необходимость, захочется приблизиться к святой воде, выпьем. Святая вода, она всегда нужна, поэтому необходимо. Каждый год набираем здесь. Уже набрали, просто я зашла посмотреть, все очень красиво. И иконки стоят, и здесь вон хочу посмотреть, что там, тоже, наверное, иконы. Ну, всем здоровья. Қошману бәйрәме уңайынан район башлығы Рәзиф Кәримов құтлау сүзләрін жеткірді. Разрешите от себя лично от всех заинцев поздравить праздником Крещения Господня. В самом деле, вступая в Новый год, мы отмечаем о том, что в Заинске живут много национальностей, многонациональный Заинск живет в мире и в дружбе. Всем желаю мира, добра, чтобы в ваших домах было только веселье, чтобы было счастье, чтобы была удача. Богоявление же явило нам полноту Святой Троицы. И посему эти дни называются святками. От Рождества Христова до Крещения мы чествуем как бы один большой праздник Рождества Христова, который венчается крещением Господним. Крещение Господне обновляет естество мира, поскольку он пал. И мы, будучи людьми, пытаемся прикоснуться божественной благодати через вещество, которое есть вода. Мы сами наполовину, больше чем наполовину, состоим из воды. И когда наше естество прикасается к воде, которую мы употребляем в пищу, мы получаем некоторую радость не только для тела, но и для души. Это невидимым образом касается нашего сердца. Шишмеге изгілендірілген су алырға, яйсе құйынырға келушілер үшін бұйылда тиішлі шартлар тудырылды. Яңа зей білен ескі зей арасында юруші маршрут автобусының изгі шишме анында тұқталышы тәмін етілді. Күн дауамында ғадеттен тыш хәлілер структурысы һәм медицина ердемі көрсету қызметкерлерінің кезу тұруы ұйыштырылды. Татарстанда бұ күнні құйыну үшін барлығы 132 орын болдырылды. Зей телевидениесі Қошману бәйрәмін турыдан-туры трансляция бойынша көрсетті. Бүгінгі күнде аны ВКонтакте социаль шілтері аша Зей яңалықлары түркімінде қорарға бола.